Арма көрермен эфирде ашық әңгіме хабары. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау комитетіне қарасты оңтүстік Қазақстан облысы бойынша қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы Нұшанов Нұрбек Садықбекұлы. Саламатсыз ба? Нұшан Садықбекұлы, студиямызға қош келіпсіз. Жалпы біз қозғайтын тақырып елбасының, мемлекет басшысының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауына қатысты, оның ішінде денсаулық сақтау саласына қатысты болмақ. Алғашқы сауалды осы жолдауда айтылған адами капиталдың сапасын арттыру бағытындағы басымдыққа тоқталайықшы. Жалпы адами капитал сапасын арттыруда денсаулық сақтау басқармасы, оның ішінде қоғамдық денсаулық сақтау департаментіне артылған жүк қандай? Саламатсыздар. Жолдаудың 7-ші тарауы адами капитал жаңғыру негізі деп аталады. Осы тарауда білім және денсаулық істері туралы мәселелер қамтылған. Сол жайлы айта кетсем, мұнда білім берудің жаңа сапасы туралы және үздік денсаулық сақтау ісі және дені сау ұлт жайында айтылады. Осы денсаулық сақтау ісіне кеңінен тоқтала кетсек, елбасы халықтың өмір сүру ұзақтығының өсуіне және медициналық технологиялардың дамуына байланысты медициналық қызмет көрсетуге деген сұраныс көлемі арта түсетін болады. Қазіргі денсаулық сақтау ісі қымбатқа түсетін стационарлық емес емге емес, негізінен аурудың алдын алуға бағытталуға тиіс. Саламатты өмір салтын насихаттай отырып, қоғамдық денсаулықты басқару ісін күшейту керек. Онкологиялық аурулармен күресу үшін кешенді жоспар қабылдап, ғылыми онкологиялық орталық құру қажет. Халықаралық озық тәжірибе негізінде ауруды ерте диагностикалаудың және қатерлі ісікті емдеудің жоғары тиімділігі қамтамасыз етілуге тиіс. Біз кардиология, босандыру және өкпе ауруымен күресу кезінде атқарған істеріміз сияқты жұмыстарды жүргізуіміз керек. Денсаулық сақтау саласы халықтың, мемлекеттің және жұмыс берушінің ортақ жауапкершілігіне негізделген. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне кез кезеңімен көшетін болады. Оны енгізудің қажеттілігі ешқандай күмән туғызбайды. Алайда денсаулық сақтау министрлігі мен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі іске асырмаған дайындық жұмыстарын тыңғылықты жүргізу талап етіледі. Мемлекеттің міндеттерін нақты белгілей отырып, тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінің жаңа моделін әзірлеу қажет. Нұрбек Садықбекұлы, мынаны айтыңызшы, жалпы өз әңгіменің барысы дәл өзі жаңа қоғамдық тамақтану, соларды тексеру, жалпы олардың бір стандарты болу деген тақырыпқа тоқталып жатырмыз. Жақындағанда енді қолайсыз жағдай орын алды. 100-ден астам біздің азаматтарымыз, оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары уланып қалды, иә? Сол бойынша осы жағдайға байланысты сіздердің департамент тарапынан нендей жұмыстар атқарылды? Өкінішке орай 2018 жылдың наурыз айының соңғы күндері Шымкент қаласында құймалы балмұздақ тағамы қолданып, бірнеше балалар, жасөспірімдер ауруханаға түсті. Енді ол жұмыстардың бәрі уақытылы дер кезінде алдын алу жаңағы жұмыстарын атқарылды. Бұл жаңағы ең аурудың шалдығу себебі де бұл жерде сол Шымкент қаласында орналасқан балмұздақ Южный кафесіндегі қолданып келген балмұздақ кафесінің несінен болып отыр. Ол жерге тексеру жүргізілді. Жоспардан тыс бұл осы балмұздақтан улану мәселесі бойынша біз жоспардан тыс қала бойынша облыс көлеміндегі сол балмұздақтардың бәріне тексеру жүргіздік. Тексеру жүргізу бойынша барлық тексерілген нысандарда анықталған кемшіліктер бойынша айыппұл салып, жаңағы медициналық тексеруден өтпеген қызметкерлер анықталу бойынша олардың бәрін жұмыстан шеттету туралы қаулы шығарылды. Жергілікті жерлерде, аумақтық біздің басқармалардан. Ал сотқа сол тексерілген мәліметтер бойынша, тексерудің нәтижесі бойынша сотқа да мәлімет беріп отырмыз жабу туралы.
Енді ол жерде оның себебін осыған дейін айтылған, ол жерде рұқсатсыз жұмыс істеп келген. Негізі бұл нысан, бізде негізі нысандар тексеруге бөлінеді. Ерекше тәртіп бойынша, жаңағы тексерілетін нысандар ол 6 ай бұрын жоспарға енгізіледі. Ал Южный кафесі ол қай? Бұл Южный кафесі бізге ол елеусіз топқа жатады, ол тексеруге жатпайды. Егер сол Южный кафесінің жаңа Балмұздақ дайындайтын цехі, ол міндетті түрде аумақтық басқармаларға хабарландыру беру керек еді, бірақ ол мекемеден хабарландыру келмеген. Сондықтан олар өз жерде көп жаңағы кемшіліктерге жол берілген, медициналық байқаудан өтпеген, жаңа қолданылып келген тағамдардың рұқсат қағаздары болмаған. Қазіргі таңға ол жерде тергеу амалдары жүріп жатыр. Осы күнге дейін сонда заңсыз жұмыс жасаған, бірде бір заңсыз жұмыс істеп келген, бірақ мына білесіздер, кәсіпкерлік кодекс бойынша біз оларға тексере алмаймыз, себебі осында елеусіз топқа жатқаны. Бірақ облыс прокуратураның тапсырмасы бойынша біз осындай елеусіз топқа жататын, тез бұзылатын тағамдар, мынау балмұздақ өнімдерін дайындайтын құймалы тексеру жүргізілді. Одан бөлек мынау кремдік емес сияқтар тексеру жүргіздік. Одан басқа мынау лаваш дейді. Тағы да мына 50 орынға дейін нысандар бізде тексеруге жатпайды. Оларға да тексеру жүргіздік. Бұл қала көлемінде? Қала аудан оңтүстік Қазақстан облысы бойынша осындай тексеру жоқ, 50 орынға дейін адам саны қабылдайтын капилляр ол тексеруге жатпайды бізде. 50 шаршы метр болу керек көлемі. Жаңа ашылған кафелердің. Бұл жерде біз сол нысандарға біз жоспардан тыс тексеру жүргіздік. Нәтижесі бойынша сол үш категория бойынша тексерген нысандардың анықталған кемшіліктері бойынша 8 миллион көлемінде айыппұл салдық. 7-8 жағдайда сотқа өткізілді. Жаңағы жұмыстарын тоқтату үшін біз оны бірден жаба алмаймыз. Жоспардан тыс тексеру ашып, оны тексеріп, ұсыныс беріп, ұйғарым беріп, ұйғарымның орындалуы бойынша тексеріп, оны кейін барып қана сотқа береміз. Жақсы. Бұл демек, бұндай бір ошақ әлі де біздің департамент тарапынан, жалпы облыс тарапынан әлі де жұмыстардың атқарылуын қажет етеді. Нақты одан кейін жаңағы департамент тарапынан мысалы бір тың жоба жүзеге асты ма? Мысалы өздеріңіз инициативаларыңызбен бір нәрсені енгізіп, жаңа бастама, немесе біздің сіздердің құқықтарыңызды шектеуге байланысты бір жоғарғы тарапқа бір ұсыныс айтылды ма? Мысалы біз кәсіпкерлерді бірнеше уақыт мораторий жариялап тексермей қойдық. Оның өзі де мысалы кәсіпкерлердің жұмысын заңды, заңсыз сауда жасауына, қоғамға қызмет етуіне біз емін-еркін жағдай жасап қойдық. Енді сіздердің құқықтарыңызды шектейтін немесе сондай бір ұсыныс айтылды ма? Біз осы мәселемен алдын алғымыз келеді, күрескіміз келеді дегенмен бізге қол байлау болады, мынадай мәселелер бар, осы мәселелерді шешеңіздер деген сіздер тарапыңыздан қандай бір ұсыныстар болды? Біздің тарапымыздан ол ұсыныс, негізі бұл ұсыныс болу үшін білесіздер, что біздің Қазақстан Республикасында кәсіпкерлік қолдау заңы қабылданған, кәсіпкерлікті дамыту үлкен жолға қойылған. Сондықтан біз кәсіпкерлерді білесіздер, кәсіпкерлерге әкімшілік кедергі, кәсіпкерлерді тексеру қысқартылған. Дегенмен де біз ол тексеретін, жаңа айттым, кәсіпкерлердің өзі нысандары қандай нысан тексерілетін, негізі барлық кәсіпкерлерді біз тексеруге құқымыз жоқ. Алайда осындай тосын жағдай болған кезде, адам өміріне қауіп төндірген уақыттарда міндетті түрде жоспардан тыс тексеру ашылады. Оны мынау прокуратура органдарында тіркеледі. Ал біз өзіміз тарапымыздан ол үгіт насихаттар жұмысын жүргізіп жатырмыз. Қандай жағдайда қалай болу керек, технологиялық процестердің сақталуын, тағам өнімдерінің сақталуын, тасымалдануына және де алдын ала медициналық дәрігерліктен өтуі туралы үнемі халық арасында, кәсіпкерлер арасында бір түсіндіру жұмыстарын жүргізіп келеміз.
өзіңіз білесіз, денсаулық сақтау басқармасы осы тікелей зейнетақы жүйесімен тікелей тығыз байланысты жұмыс атқарып жатыр. Дегенмен бұл зейнетақы жүйесіне де жыл санап, мысалы, реформалар орын алып жатыр. Нақты тоқталып өтіңізші, азаматтар нені білу керек, зейнет жасындағы азаматтар? Көрсету шаралар күшейтіледі. 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап базалық зейнетақы еңбек өтіліне байланысты орташа алғанда 1-8 есе көбейетін болады. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап 30% көбейтілді. Бұдан бөлек 2018 жылдың 1 шілдесінен бастап кәмелетке толған бала кезінен 1 топтағы мүгедектерді бағып отырған ата-аналар үшін де қосымша мемлекеттік жәрдемақыны енгізу тапсырылған. Ал біздің саламыз бойынша бізде енді 63-ке зейнет жасына келгеннен кейін бізде мемлекеттік қызметке олар бізде келісімшарт негізінде 1 жыл ғана жұмыс істеуге рұқсат беріледі. Егер жаңағы мамандар жетіспеушілігі жағдайы болса ғана, а так негізінде бізде әйел балалары 58 жасында, ер азаматтар 63 жасында зейнетке шығады. Зейнетақы енді істеген жұмыстарына байланысты ол зейнетақы қорымен төленеді. Қызмет, мемлекеттік қызмет сапасын арттыру мақсатында бізде елімізде бір терезе қағидат орын алған. Бір терезе қағидатымен жұмыс атқарады. Бұл оның мақсаты жаңағыдай азаматтарды сабылтпай, анда мында уақытын үнемдеу мақсатында бір терезе қағидаты. Осы бір терезе қағидаты сіздер департамент тарапынан қалай атқарылып жатыр? Бізде қазір бірнеше мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Халыққа біздің департаментте және де барлық аудандық қалалық басқармаларда бір терезе қағидаты осы 5-6 жылдың көлемінде жұмыс жасап келеді. Білесіздер, осы жолдаудың өзінде де көрсетілген сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресті күшейту, сол мәселелер жағынан енді ол барлық біздегі құжаттардың бәрі бір терезеден қабылданады. Арнайы бөлме арналған, видеокамерамен жаңағы қадағаланып тұрады. Оның кейін бұл несі одан да бөлек электрондық түрде келеді бізге. Жаңағы мемлекеттік қызмет бәрін біз сол халыққа қызмет көрсету арқылы, және электрондық лицензия қызмет арқылы. Және де мынау бір терезе қағидасы бойынша міндетті түрде осы жұмыстарды атқарып келеміз. Мысалы, бір мысал келтіріп өтіңізші. Ауданнан келген азамат не ала алады? Қай қызметтің қай түрлерін ала алады? Егер жаңа осы нелердің басында айтылды, егер мысалға айтатын болсақ, кәсіпкер өзінің бір шаруашылығы бойынша бір нысан ашатын ойы болса, бізге өтініш жасайды. Өтініш жасау жаңағы біздің бір терезе қағидаты бойынша өтініштің үлгісі көрсетілген. Сол өтінішпен жаңағы бір терезеге кеп өтініш толтырып, соның ішінде қандай құжаттар қажет керек екендігін бәрі көрсетілген. Өтініш, жаңағы сол ашылған нысанның техникалық құжаттары, өзінің жаңағы бизнес сәйкестендіру нөмірлері, барлық нелері көрсетіледі. Сол көрсетілген құжаттар мен өтініштер бір терезе қағидасына тапсырылады. Сол бір терезе қағидасымен кейін ары қарата өзіміздің жаңағы департаменттің жаңағы аумақтық басқармалардың талабы бойынша басшыдан басталып ары қарата жаңағы қызметкерлерге жолданады. Ешқандай бұл жерде не жоқ, тек қана сол құжаттарын түгелдеп міндетті түрде жауабын көрсетілген мерзімде 15 күнде, болмаса жаңағы зертханалық тексеру қажет болса тағы да 15 күнге, сол бір айдың аспайтын күндерде біз қызметімізді көрсетеміз. Бір ай мерзімде? Егер лабораториялық дейміз, мысалыға, егер осындай ашылатын мекемелерге міндетті түрде радиологиялық, микробиологиялық, санитарлық-химиялық көрсеткішті бойынша зерттеу қажет болатын болса, оған тағы да 15 күн қосылады. А егер жазбаша түрде келген арыз шағым болсын, жауап беретін болса, жеке жаңа заңды тұлғалардың қабылдау заңы бойынша 15 күнде жауап беруге міндеттіміз. Жақсы. Бұл нормалар орындалуына мүдделісіздер ғой? Орындалуға мүдделіміз, себебі бұл электрондық тұрғыда бізде күнделікті апта сайын
өзіміздің жаңа комитетке біз есеп беріп тұрамыз. Қанша өтініш түсті, қай өтініш, қанша өтініш уақытылы жауап берілді, жауап берілмеді. Қазір білесіздер, ол жаңа мемлекеттік қызмет агентствосымен де қазір өте қатаң бақылауға алынған. Кештірген жағдайда оның бәрі электрондық неде лицензирование сразу шығады. Сол жерде уақытылы берілмесе шара көріліп жатыр. Осы жаңағы мемлекеттік қызмет агенттігінің қызметкерлерімен даже айыппұл салатын құқықтары бар. Кімде қандай шара қолданылды? Факт бар ма? Бізде биылғы жылға мемлекеттік қызметті көрсету саласы бойынша кешіктірілген жағдай тіркелген жоқ. Бірақ былтырғы жылы бізде болған аудандарда 2 күн, 3 күн кешігі, бірақ олардың барлығына тәртіптік шара көрілді. Ескерту сөгіс. Сөгіс түрінде, ескерту түрінде міндетті түрде ол беріледі. Сондықтан біз қазір барлығын күнделікті бақылауда ұстаймыз. Электронды тұрғыда келеді, бәрі көрініп тұрады. Өзі уақытын көрсетеді. Егер жаңағы кештілігін болса, электрондық несі өзінің маркировкасы бар, ұйымдастыру бөлімімен тексеріліп тұратын жаңа қызарып шығады, көгеріп, сарғайып дегендей, сондай өзінің белгілері бар. Бұл әдеп жөнінде кеңестің отырысына жаңағы бұқаралық ақпарат құралдары тарапынан өзіміз арнайы қатысып отырамыз. Ондағы айтатын қызметкерлердің, жалпы мемлекеттік қызметкерлердің көбісінің ол кішкене нормативтік онша білмейтіндігі, немесе уақытының өтіп кетуі деген сияқты мәселелер болады. Жалпы сіздің тарапыңыздан департаменттегі қызметкерлердің сапасын арттыруға, біліктілігін арттыруға қандай жағдай жасалады? Біздің қызметте міндетті түрде 5 жылда бір рет біліктілік арттыру орындарына оқытуға жіберіледі. Әр сала бойынша біздің департаментте бірнеше 14 бөлім бар. Сол бөлімдердегі қызметі бойынша атап айтатын болса, мына жұқпалы ауру шалдықтарды қадағалайтын, бақылайтын, іс-шара ұйымдастыратын эпидемиологиялық және карантиндік жұқпалы ауруларға қарсы бөлімдер бізде бар. Солар жаңағы эпидемиология бойынша жаңағы біліктілігін арттырады, 5 жылда бір рет дәрігерлер жоғары білімді және орта буынды қызметкерлер. Ал одан бөлек мынау балалар және жасөспірімдер мектепке дейінгі мекемелерге тексеру жүргізетін, мына қоғамдық тамақтану сауда орындарына тексеру жүргізетін санитарлық дәрігерлер дейміз, мынау қоршаған ортаға, мынау су жүйесіне, мынау өндіріс орындарына, завод, фабрикаларға тексеру жүргізетін қызметкерлер, олар санитарлық дәрігерлер, олар 5 жылда тоже біліктілігін арттырып тұрады. Мен қазіргі уақытта бізде қазір мынау ол біліктілік арттыру оның бәрі бізге не конкурстың негізінде жүргізіледі, порталға қойылады. Қазіргі уақытта бізде қазір біліктілік оқыту жұмыстары қазір жүргізіліп жатыр қазір бізде. Жақсы. Оған үкіметтен қаржы бөлінген. Сол міндетті түрде 5 жылда бір рет оқу қажет. Енді кадрдың сапасы мықты болмай, басқа мекемелерден мысалы мін табу немесе кемшіліктерді анықтау ол мүмкін емес, сол бағытта айтып жатқаным. Жалпы мемлекеттің саясатының бір бағыты ол сыбайлас жемқорлықпен күресу. Бұл бағытта үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, республикада агенттік жанынан арнайы мониторинг топ құрылған. Оның арасында жаңағыдай түрлі қоғамдық ұйымның мүшелері, ол дәл осындай мониторингті топ біздің облыста да жұмыс жасап жатыр. Дәл сыбайлас жемқорлықпен күресу бағытында департамент тарапынан қандай бір шаралар атқарылып жатыр? Сіздердің мамандарыңыз толық ақпараттанған ба? Енді бұл басты бағыттардың бірі болып саналады, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес. Біздің департаментте әдеп этикасы бойынша, этика уполномочен по этике дейміз ғой, әдеп кодексі бойынша маман бөлінген. Біз сол маман әр 90 сайын анонимдік сауалнама жүргізеді. Көрсетіп отқан қызметтер бойынша ол сауалнама бірнеше сұрақтан құралған.
сол бойынша талдау жүргізіледі. Одан бөлек бізде өзімізде жаңа кешенді жоспар түзілген сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша. И сол кешенді жоспар бойынша әр жаңағы аумақты басқармаларда өзіміздің департаментте айына бір рет жаңағы дөңгелек стол, болмаса 90-на бір рет семинар сабақтары, дөңгелек стол, одан бөлек әр жеке-жеке мамандармен сауалнама жүргізіледі. Бізде енді департамент бойынша бәрі бізде бөлінген 18 аудан жұмыс жасайды. Солардың бәріне біз осындай жұмыстарды үнемі жүргіземіз. Осы енді өздеріңізде естіп астыр, көріп астыр. Енді осы соңғы жылдары үлкен жаңағы мекеме басшылары, мемлекеттік қызметкерлер арасында бірнеше мыңдаған қызметкерлер сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, сотты болып атыр. Ондай жағдай ішінара бізде де болды былтырғы жылдары. Сол жұмыстарды тағы да біз қатаң бақылауға алудамыз. Үнемі түсіндіру жұмыстарын жүргізіп атырмыз. Одан бөлек жаңағы департаменттің біздің салаға қатысты мекемелердегі сыбайлас жемқорлық қарсы брошюралар ілінген, пара алма, пара берме дегендей жаңағы суреттер, үлкен жаңағы беделді қазақстан азаматтарының суреттерімен ілінген плакаттар ілінген бізде. Сол жұмыстар ол үнемі бақылауға болады. Сол жұмыстар жүргіземіз. А былтырғы орын алған жағдайға байланысты ол кісіге қандай шара қолданылды? Ол кісі қызметтен кетті? Енді сыбайлас жемқорлыққа жүгінген деген бұл жерде пара алу, пара беру, енді сондай жағдайлар болған. Енді олар ол кісілерге жаңағы соттың үкімімен сотты болды. Енді сондай жағдайға жол бермесін, біз сол жұмысты қатаң бақылауда жүргіземіз қазір. Енді білесіздер, біздің жұмыс мынау рұқсат қағаздарын беріледі. Былай айтқан кезде риск сыбайласқа бар. Ол жағынан екі жақты кінәлі деп есептейміз. Себебі етірақ жұмысы бітсін дейді. Болмаса жаңағы пара ұсыну сондай жолдар болған. Етірақ бітіріп беру, немесе сәйкес емес нысандарға сондай қол ұшын беру, сондай жағдайларда сыбайлас анықталған. Сол жұмыстарды біз үнемі айтамыз. Тек қана заң талаптарына сәйкес жұмыс жасап, сыбайлас жемқорлыққа жол бермеңіздер деген мәселе бойынша күшті жұмыстар жүргізілуде. Жақсы. Негізі қорытындылауға жақын едік, дегенмен бір сауал қойсам. Мысалы, кешегі жаппай улануғадан кейін біздің қалада әкімшілік тарапынан, әкімшіліктің жанынан арнайы қоғамдық кеңес бар. Қоғамдық кеңестің мүшелері кәдімгідей мектептерге шықты. Мектептерге шығып, сондағы жаңағыдай асханаларын тексере бастады. Енді одан кейін кәсіпкерлер тарапынан тағы арыз түсті. Кәсіпкерлер айтты, мүмкін сол келіп тексеріп, жаңағы біздің қазанның қақпағын ашқан азаматтардың өзінің жұқпалы аурулар барына немесе жоқтығына ешкім кепілдік бере алмайды деп, олар өзінің құқықтарының тапталып жатқанын айтып, кәсіпкерлер палатасына келді. Қазір енді бір осындай бір түсініспеушілік жағдай орын алып жатыр. Осы жайттан хабарыңыз бар ма? Бұл қала көлемінде атқарылып жатқан жұмыс. Олардың немесе жаңа қоғамдық кеңестің құқықтары қаншалықты заңды шеңберінде жұмыс жасап жатыр? Қоғамдық кеңестің мүшелеріне мен ол кісіге несін құқықтарын айта алмаймын. Олар өздерінің жаңа несі бар, заң бар, қоғамдық кеңестің сол өзінің құқықтарымен жұмыс жасау керек. Дегенмен де қоғамдық кеңес, қоғамдық ұйымдар бізде жұмыс жасайды облыс көлемінде. Мынау мектептердегі асханалардағы тағамдардың сапасының дұрыс сапалы еместігіне тек қана қоғамдық кеңес емес, әр ата-ана, әр жаңағы мектеп басшылығы міндетті түрде ол бақылауға ұстау керек. Себебі ол біз мектеп асханасын бізде тексеру жүргіземіз, бірақ жылына бір рет тексереміз біз. Ерекше тәртіппен. Ол бір жылда 365 күн болса, оның ішінде 3 ай жаздық каникулы, оның арасында 90-дық жаңағы демалыстары. Ол негізі ол
үнемі бақылап тұрса, сапалы өнімдердің сапалы, не, сапасы, сапалы жағдайлары көп болады деп ойлаймын өзіне. Негізі ол тексеріп тұрған дұрыс. Негізінде мен айтайын дегенім, ол осы халыққа, ол жұртшылыққа міндетті түрде тағам өнімдерін қолданар алдында ол сатушыдан немесе жаңа басқа да дүкендерден міндетті түрде сатылып жатқан тағам өнімдерінің сапасы туралы құжаттарын сұрауға құқысы бар. А бізде енді оны бір жерде сұрайды, бір жерде сұрамайды. Ал тазалығын ол әр кісінің өзінің көзіне көрініп тұрады. Қалай таза екенін, таза емес екенін. Ол, мен ойлаймын, ол, олар өздерінің құқықтарымен жұмыс жасау керек негізі. Деген азаматтар жалпы арнайы дүкендерден, арнайы рұқсат етілген дүкендер, жаңа үлкен сауда орындарынан алуы қажет. Көшедегі жабайы сауда дейміз, тағы да басқа орындарда, қазіргі білесіз енді жаз уақытысы, оңтүстік Қазақстан облысында мінекей 40-тан үстінен жоғары болады. Тез бұзылатын тағамдар келеңсіз жағдайларға алып келуі мүмкін. Сондықтан міндетті түрде арнайы ашылған рұқсаты бар дүкендерден, болмаса сауда орындарынан алуға шақырамыз халықты. Ал кез келген жерден алудың қажет емес, себебі ол денсаулыққа зиян, сондай улану жағдайына әкеп соқтыруы мүмкін. Осы жұмыстар бойынша біз үнемі айтамыз, газеттерге мақала жариялаймыз, осы теледидар арқылы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Дегенменде ол халық көбінесе ондай жұмыстарды жасамауда. Жақында тағы да мына қауын қарбыздың маусымы басталады. Жұмыс қауын қарбызға енді ол не жағынан ветеринарлық жағынан тексеру жүргізеді. Өздері бізде де жаңағы іріктемелі алынады сол акция жүргізген кезде. Бұл акция қай уақытта жүргізіледі? Нақты қай уақытта? Біз қауіпсіз тағам акциясын үнемі жүргіземіз. Қазір жүргізіп жатыр бізде. Ай сайын жүргізіліп жатыр. Жақсы, егер де мысалы азаматтар тарапынан өнімнің, азық түліктің өнімнің сапасына көңілі толмаған жағдайда, кейде біреуі ашу үстінде мысалы ақшасын қайтарғысы еді, немесе жағдай мына сапасына қатысты өзінің көңілі толмайтынын айтқысы келеді, сондай кезде кімге хабарласу керек? Сенім телефоны. Бізде департаментте сенім телефоны бар. Ол мынау баспаларда жарияланған, өзіміздің департаменттің кіреберісінде жазылған. Одан бөлек әр мекемелерде бізде кеңсе бөлмесі қарастырылған. Кеңес беретін бөлмесі. Егер кеп осында жағдай болса, міндетті түрде мамандар кеңес береді. Кеңесте айтылады. Егер арыз шағым жазып беретін болса, арыз шағымын қабылдайды. Сөйтіп жаңағы сапасыз өнімін сатып жатқан жерлерге біз арыз шағым болса, жоспардан тыс тексеру жүргізіп, жазбаса жауабын береміз. Шағым негізінде бұл. Сенім телефонын атап өтсеңіз. Сенім телефон, бізде бір сенім телефоны бар департаментте. Ал әр аудандық, қалалық басқармалардың бәрінде бір-бір телефон, сенім телефоны қойылған. Біліндік қойған. Жақсы. Әңгімеңізге рахмет. Жалпы Ашық әңгіме хабарының бүгінгі қонағы, жалпы денсаулық сақтау министрлігіне қарасты қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы Нұрбек Нұшанов болатын. Әңгімеңізге рахмет. Осымен сұхбатымызды тәмамдаймыз. Келесі эфирде кездескенше сау саламатта болыңыздар.